Жалпы иә, дауыс салу мысалы ресейде ондай заң бар екен да, сен мысалы біреудің дауысын салу үшін сен одан рұқсат алу керексің да, иә, жаңағы авторство дейді ғой. Енді бізде сондай хабарласқан әншілер немесе әртістер болған ба? Мен Қайрат Нұртасты салмастан бұрын Қайратпен бір концертте жолығып қалдым. Алдараспан мен Шаншарда жүрген кезде Қайрат ән айтуға қонақ болып келді. Сосын айттым, сен сала берейін ба дедім. Сала бер, қарсы аламын жоқ деді. Алар арадан бір жыл өткеннен кейін жолықтық. Сол концертте салып жүрген видеомды көрсеткен кезде күлкіден құлады ғой. Мынау тура мен ғой деп. Мамасына көрсеттім, ойбай мынау күшті қысатыпсың ба, жіберші жіберші WhatsApp-пен. Маған жібер, мен Инстаграмға салып қояйын. Асқар Көмекбаев менің балама жасаған пародия деп. Папасы да көріп, ой айналайын, жақсы құсата деген сын, молодец, өргендей берді. Сөйтіп жақсы кетті. Туғаның өзі маған айтады, бір рет Шымкентте тойға барған кезде мен шақырып алды. Құдаларының тойы жатыр, келіп пародия жасап берді. Сосын пародия жасап тұрдым да, Нұржан ағамыз отыр осында қонақ болып, осы Нұржан ағамызға бір пародия жасап берейін деп жібердім дауысымды сап. Сөйтсем өзі анандай жерде отыр, күліп отыр да Шымкент. Сосын құдалар айтып отыр дейді да, тиісің мен Нұржан дауысын күшті салады, күшті салады деген деп бәрі. Сосын мені шақырып айтады да, құдаларым саған қатты интерес қойып отыр, мына бала дауысын айнытпай салады деген. Жалпы жақсы саласың дауысын деп. Сөйтіп бір екі рет айттым. Мәз, сен өзің салып жүрген адамнан сондай сөз есту бір жүрегің жарылып кетеді жасайды ғой. Егер не істеп жүрсің ғой, дауысымды ұқсатпайсың, позор болмай не қылып жүрсің, басқа тірлікпен айналысшы деп мысалы айтып тастаса, жаман болып көңіліңе тиіп өмір бақи салмайтын болып кетесің ғой. Келіп сол адамның өзі дауысымды жақсы саласың дегеннің өзі кәдімгі жүрегім дүрсілдеп кетті.